Оқырмандар, кеңес беріңіздерші. Бүгінде өнер жұлдыздарының әлеуметтік желіде жанкүйерлерінен ақыл сұрайтын әдеті бар. Мәселен, Ринголд Ғаян Бірбаевта сәбиіне қоятын ат таппай халыққа жүгінген. Алайда көпшіліктің кеңесі оларға қаншалықты көмектесіп жүр. Алдабайлық сері Шоқан Маратұлы атыстары дүниеге келген соң сәбиіне есім таңдарда біраз әбігерге түсті. Жұбайы Анел Баталова екеу лайықты ат таба алмай әншіге әлеуметтік желідегі жанкүйерлерінен көмек сұрауға тура келген. Сіздерге қандай ер адамдардың есімі ұнайды? Өздеріңіздің нұсқаларыңызды жіберулеріңізді өтінемін. Мүмкін бізге көмектесіп қаларсыз. Ұзақ ойланған Шоқан кейін жақындарын жинап оқырмандары тарапынан ең көп ұсынылған есімдердің тізімін жариялайды. Отбасы мүшелері олардың арасынан тек біреуін дереу бір ауыздан қолдаған. Ұлымыздың атын Әлімхан деп қойдық. Сәбиімді әзірге өзімен бірге алып жүрмеймін, себебі ол әлі кішкентай. Халықтың сүйіктісі Сәкен Майғазиев те үшінші нәрестесіне ат қою үшін әлеуметтік желі арқылы арнайы пост жариялаған болатын. Ұлымның таңдаған есімі шында өте пәк, таза әйел болып саналады ислам әлемінде де. Сол себепті сол Мәриям анамыздың есімін ұлым қатты таңдады, ұнатты. Күні кеше екінші рет әке атанып сүйінші сұраған Аян Бірбаев дәл қазір кесте тігеріне ат таңдай алмайды. Диана және Сайы есімдерін ұнатқан өнерпаз Инстаграм желісі арқылы көпшілікті дауыс беруге шақырды.